Осы күнім үшін алғыс айтамын. Мен бақыттымын. Мен шынайы бақыттымын. Мен әр секундтан ләззат аламын. Менің денім сау. Менің шынында да денім сау. Менің иммунитетім мықты. Жақындарым мен туысқандарымның дені сау. Дені сау адамдар ең бақытты адамдар. Мен баймын. Мен әлемдегі ең бай адаммын. Менің жаным да, тәнім де, ойым да байлыққа толы. Мен еркін адаммын. Мен өз уақытымның иесімін. Мен өз уақытымды өзім басқарамын. Мен сүйіктімін. Адамдар мені бағалайды, сыйлайды, жақсы көреді. Мен өзіме тек қана бақытты, бай, адал, мейірімді, позитивті адамдарды тартамын. Мен айналамдағы адамдарға өз энергияммен бөлісемін. Сондықтан да адамдарға менімен араласқан ұнайды. Мен тапқырмын. Мен ақылдымын. Мен талантты, жеке тұлғамын. Мен өзіме ұнаймын. Мен өзімді жақсы көремін. Мен мінсізбін. Менің жақындарым мен туыстарым мінсіз. Мен миллиардермін. Мен мультимиллиардермін. Мен бұл әлемдегі бүкіл мүмкіндіктерді, ресурстарды басқарамын. Мен мықтымын. Мен барлық жағдайда мықтымын. Менің ойым, тәнім, жаным, рухым мықты. Кез келген тапсырма, кез келген мүмкіндікті шешу мен үшін оңай. Мен үшін мүмкін емес нәрсе жоқ. Менің өмірім мультимиллиардер болу. Бүкіл байланыстарды, ресурстарды, мүмкіндіктерді басқарып, ең мықты болудан тұрады. Менің өмірім махаббат, бақыт, сәттілік, жетістік, денсаулық, байлық, молшылық және өркендеуден тұрады. Менің өмірім әр күннен ләззат алудан және оны жақындарыммен бөлісуден тұрады. Менің өмірім әрдайым өсу мен дамудан тұрады. Әр күн сайын мен кешегі күннен де мықты болудамын. Әр жаңа күні мен өсіп, тек алдыға қозғаламын. Бұл менің жылым, бұл менің күнім, бұл менің уақытым, сағатым. Бұл менің өмірім. Бүгін мен үшін ең керемет күн. Әрбір күн мен үшін ең керемет күн. Бүгін менде таңғажайып жағымды сәт болады. Бүгін менің жолым болады. Бүгін мені сәттілік пен жетістік күтіп тұр. Менің өмірімнің әр күнінде мені сәттілік пен жетістік күтіп тұрады. Әр күн сайын менің жұмысым бұрынғыдан жақсы жүреді. Әр күн сайын мен өзімді бұрынғыдан күшті сезінемін. Әр күн сайын мен бұрынғыдан бай, ақылды, дана, бақытты, тәрбиелі, дені сау, мықты, батыл, жетістікке жетудемін. Әр күн сайын мен мол махаббатты сезінемін. Және де айналамдағыларға молырақ махаббатымды сыйлаймын. Әр жаңа күн сайын мен бұл әлемге бұрынғыдан көбірек пайдамды тигізудемін. Мен әлемді өзгертемін. Бұл менің өмірімнің көрінісі. Бұл менің өмірімнің көрінісі. Бұл менің өмірімнің көрінісі. Мен сені жақсы көремін, өмір. Мен сені жақсы көремін, өмір. Мен сені жақсы көремін, өмір. Саған алғысым шексіз өмірім. Саған алғысым шексіз өмірім. Саған алғысым шексіз өмірім. Аллахым, саған алғысым шексіз. Аллахым, маған қамқор болғаның үшін, мені және отбасымды қорғап жүргенің үшін рахмет. Осы күнім үшін рахмет.